Баршаңызға сәлем. Бүгін біз шек қарыннан қуырдақ жасаймыз. Алдымен өкпе шек қарынды бір қайнатып аламыз. Ет, өкпе, жүрек, шек қарынды тураймыз. Май құйып, етті саламыз. Астын жай қойып бұқтырамыз. Су тартылғанша қақпағын жауып қоямыз. Су тартылғаннан кейін пиязды бірге қуырамыз. Картопты саламыз, дәміне қарай тұз себеміз. Жай отқа қойып, қақпағын жауып қоямыз. Егер қаласаңыз, сәбіз және болгар бұршын қосуға да болады. Астарыңыз дәмді болсын.